сіздерге жалпы Жайдарман ұжымы қалай жұмыс жасайды, командалар қалай дайындалады, соның барлығын басынан аяғына дейін ерінбей толық көрсетуге шешім қабылдадық. Олай болса, менмен, Алтынаймен, Жайдарманмен бірге болыңыздар. Бұл жолғы ойындарымыз ерекше. Тағы да айта кетейін. Әдеттегідей бейбітшілік және келісім сарайында емес, бұл жолы біз Намат Сити Холл концерт залындамыз. Бұл жақта гримеркаларда, сахнада, сахнаның артыда мүлдем өзгеше. Енді үйренісіп қалған сияқтымыз, енді бәрібірде бүгін 5-ші күн ғой, кеттік жүріңіздер. Жайдарман ойындарының қалайтын болады, миы деп айтуға болады, ол штаб. Себебі бүкіл командалардың келіп кетуі, сахнаға шығуы, киімдерін киетін уақыты, редактураға баратын барлығы осы жерде айтылады, осы жерде шешіледі. Және жалпы көріп тұрғандарыңыздай, бұл жерде бізде бүгін өзіміздің еріктілеріміз бар. Айсел, Ердәулет, Еркиназ атты біздің жұмыс жасайтын жас буын өкілдері бар. Қалайсыздар, көңіл-күй қалай? Қандай болады ма? Командалар тыңдамай, айтқан сөзді жауап бермей, бүйтіп. Бәрі жақсы ғой, бәрі тыңдайды. Тыңдай ма? Сіздердің қалайша былай кураторларыңыз, бастықтарыңыз Фурқат, қатал ма? Жоқ, қатал емес, бірақ ұрысса қатал кеңес. Неше рет ұрысады аптасына? Күнде болады. Күнде ұрысады, жаным. Заттарын дейді. Билетті қандай приложениемен аласың? Жайдарманға ма? Тикетон арқылы алады, заказ билет арқылы алады. Жоқ, жолға билет. Жолға ма? Каспий қосымшасы арқылы аламын көбіне. Қазір оңай болып кетті ғой. Қазір меніңше приложениялардың сол алдыда тұрған сияқты, иә? Өйткені айына қанша теңге аударым жасайсың примерно? Шын айтайын ба, мен жұмыссыз адаммын негізі. Ресми бір жерде жұмыс істейтін адам емеспін. Бірақ бұрын жұмыс жасап жүрген кезде менде бір айына 500-600 мың шығатын еді. Қазір жұмыссыз жүрген кезде ең азы 1,5-2 миллион, ең көбі 4 миллион бір айда. Құдай өзі қайдан келіп, қайдан кетіп жатыр. Білмеймін, мен қазір каспийсіз өмірімді елестете алмайды екем. Соңғы естіп жатқан жаңалық, турлар ашылыпты. Бұйыртса осы ойын біткесін Каспийға кіріп тур сатып алып кеземде демаламын мен деп. Зәмза, Фурқат есімді жандарды біз қазір жұмыс жасап жатқан болар, соларды көреміз, барлығымен таныстырамыз. Бүгін сіздерді жалпы сахна артындағы біздің еңбекқор жандармен таныстырамыз. Ойынға дейін бір ай бұрын дайындықты бастаймыз, бір жарым ай бұрын командалармен хайлаласамыз деп хабарласамыз. Сосын оларға хаттарын жібереміз, олар одан кейін демеушілермен шаруа шешеді, ол шешілмей жатса қосымша тағы көмектер береміз. Сөйтіп жүрген кезде уже залдың жоқ, бір жарым өтірік айтамын, 5 ай бұрын бастаймыз. Залмен бұрын жасаймыз бірінші. Залмен келсеміз, бос уақыттарын, сол сияқты нәрселер реттеледі. Онда міне, алыстамайық, Намат Сити Холл. Неге Намат Сити Холлда болды? Себебі бейбітшілік және келісім сарайында Қазақстан Республикасының ассамблеясы, соның бір іс-шарасы өтіп жатыр. Оған президент қатысатын болғаннан кейін ол мекемені ертерек жауып тастайды. Из-за того, что олар ертерек жабатын болғандықтан, біз ол жерге ойын өткізе алмадық. Жалпы, осы зал туралы айтасың, ыңғайлы ма екен Намат Сити Холл? Білмеймін, алдош ренжіп қалар десең. Жоқ, негізі бұл зал бір театрлық қойылымға арналған зал екен. Жайдарман үшін емес, өте қысқа, өте тар. Бізге жалпы жайдарманшыларға Алатау есеу жүгіріп ойнайтын жер керек қой, Индер құрамасы деген сияқты командаларға. Сәл тарлық етіп жатыр ма? Соны ауыстырып берсең, алып берсең. Енді мынандай сұрақ, қаныңды ішетін командаларды айтып берші, сөзіңді ұқпайды, не телефонға жауап бермейді, реквизиттарын рұқсатсыз кіргізіп, сондай бір команда. Қазір ондай жоқ. Баяғыда мен ойнап жүріп, плюс организатор болып жүрген кезінде ондайлар болды. Өйткені олар в основном ағаларым болды, немесе өзімен жас достарым болды. Ал қазір ондай жоқ, әйтеуір барлығы тыңдайды. Барлығымен алдын ала бір сөйлесіп аламыз. Арада достық қарым-қатынас бұзылмау үшін жұмыста бір арнайы тәртіп болады. Соны ол команда ретінде, мен ұйымдастырушы ретінде орындап тұрамын. Көрдіңіздер ғой, 5 ай бұрын басталады дайындық, одан кейін ұласып, міне осындай ығы-жығы адам көп процесске арналады. Ринат мырза, Ринат ағамыз біздің жалпы Жайдарман ойынының техникалық директоры. Дұрыс айтты ма? Білмейді деп жүрсің. Қалайсыз, көңіл-күйлеріңіз? Шаршамадыңыздар ма? Аға, айтыңызшы, жалпы сахна орнатылады ғой, сахна декорация, свет, музыка барлығы орнатылады. Сол қанша уақыт алады? Бұзу, құру, түзеу, жөндеу, туралау деген нәрселер. Сахнаның өзі бір ай бұрын біз
жалпы режиссермен, оператор постановщикпен барлығымен ақылдасып сахнаның эскизін сызылады бірінші, содан кейін барып ол жаңағы подрядчик дейді ғой, соны жұмыс полностью сахнаның құрылымын істейтін жігіттермен ақылдасамыз. Одан кейін олар айтады, бұл сахна сложный, қалай, қиындық тудырады, неше күн керек деп. Соған байланысты олар 2 күн, негізі ең минимум 2 күн. 2 күн, 2 түн құрып болады. Иә, сонда толығымен былайша айтқанда 24 сағат, 48 сағат құрылады, иә? 48 сағат демалыссыз. Демалыссыз. Көрермендер ойлаңыздаршы, сіздер келіп көретін, сахнаның өзі 48 сағат үзіліссіз адамдардың қолымен құралады. Әрбір бөлшегі бар деген сияқты, жиі кездесетін қиыншылық қандай? Қиыншылық болады ма? Құрып жатқан кезде білмеймін. Техника болғаннан әрине қиыншылық болады. Құрып іліп көтеріп қойған свет жанбай қалады. Оның жаңағы құрылғысын артындағы ауыстыруға тура келеді. Сондай құрылғылар көп болады негізі. Андай оқиға болды ма бір? Ойын кезінде қателік болып, сыр беріп, декорация қисайып, сондай бір моменттер болды ма? Бұрын болды ғой, енді Иснаның артына құлап кеткен, ол Масиковта да болған, Насиковтың артына прямо декорация құлап кеткен моменттер болған. Ондай моменттер болып, ойын біткенше декорацияның артынан, енді ол 2010 жылдар ғой, артында ұстап тұрған кезіміз болған. Бірақ қазір жоқ, енді қазір техника барынша жетілдірген ғой, жаңағыдай безопасность дейді ғой, барлығы 2 есе қатай ұстап тұрады. Ал кеше емес, алдыңғы күні съемкада шығар, бір прибор өзімен өзі пультке бағынбай, жюрилерге кәдімгі жарып қылып жанды. Біз соны Нұрсұлтан Құрманов бүйтіп отырған кез бар, мен қазір қосам өшірдік. Ақаулықты өшірдік. Бір 5 минутта сондай бағынбай пультке сөйтті. 2 рет сөйтті. Келесі күні ол светті біз накаст еттік сол приборды. Алдық та ауыстырып тастадық. Ауыстырдыңыздар, ол светтің жалпы музыканда өзін басқаратын адамдар болады. Енді сол адамдарға бірден барайық, суытпай ізімізді. Жүріңіздер. Бұл жерде бізде жалпы дауыс жазатын құрылғы, маман орыс тілінде сөйлесем енді кішігірім, түсіністікпен қарайсыздар. Как ваши дела? Не устали? Сегодня уже 5-й день. Устаем немного. Да. Объясните, пожалуйста, мне, как вообще работает это оборудование? Смотрите, здесь мы отвечаем за микрофоны. Простым языком, давайте я отодвину от вас стульчик. И чтобы вам было удобнее, подходите поближе, мы вам все объясним. У нас есть, условно говоря, свич, так называемый. Это, по сути дела, просто вещь, в которую приходит информация со всех микрофонов. Он занимается управлением всех этих систем. И от них же идут вот такие вот приборы, это называется Stagebox. Идет аналоговый сигнал. Все микрофоны у нас беспроводные, потому что артистам удобнее намного выступать с такими системами. И все это через локальную интернет-сеть и через провода раздается на пульт, на котором сидит звукорежиссер. А наша простая задача просто смотреть, чтобы все микрофоны были заряжены, уровень приема был достаточно хороший, и если не вдаваясь в подробности, просто вовремя менять батарейки. Да. Енді мен бұны қазақ тілінде андай өте қарапайым тілде түсіндірсем, әр микрофонға жазылатын дауыс әр түрлі толқынға түседі. Көріп тұрғандарыңыздай, мына құрылғының барлығы сол дауыстардың бәрін жазып, звукорежиссердің алдында тұрған құрылғыға апарады. Яғни әрбір ойыншының дауысы, әзіл хабарлауы барлығы бөлек-бөлек жазылады. Ұқтыңыздар ғой, кеттік. Жаңағы дауыстарды бір жерге жазады, сосын барып видеоға қосады. Бұның өзі бір уақытты қажет ететін сияқты болды. Осымен ары қарай кеттік. Біз қазір екінші қабатқа шықтық. Бұл жердегі адамдар мына отырған сахнаның әдемі шығуы, декорацияның қалай өзгереді, цветтер қалай өзгереді, музыка қалай шығады, жалпы леттағы бейне солардың барлығына жауап беретін құдіреті күшті мамандар. Кирилл, как вы? Как ваши дела? Объясните мне, пожалуйста, чем вы занимаетесь? Материал, который мне дают. Распределяю его по экрану, и в нужный момент, когда нужна камеру, я даю камеру. То есть мы настраиваем с художником по свету, со звуком, коммуницируем и выдаем уже шоу. А как вы друг с другом, например, у вас получается здесь LED, там вообще свет сидит и музыка. Вы друг друга чувствуете, что ли? По тайм-коду. По тайм-коду. Кто-то запускает, остальное запускается автоматически.
мына жерден көрсеңіздер болады, Сергей ағамыз 5 жыл болды осы жердегі пультта отырғанына. Жақынырақ түсірсеңіздер болады. Бұл жерде әрбір ледтің, әрбір тұрған мынау жарықтың қалай қарай жарық береді, қандай цветті беретін барлығын осы пульт арқылы басқарады екен. Жалпы сіздердің алдыларыңызға шығатын әдеміліктің барлығы осы жерде. Көріп тұрғандарыңызда қаншама кнопка, қаншама түзету, міне осы экранға қарау арқылы біздің Сергей ағамыз осындай настройкасын жасайды екен. Енді бұндай әдемілікті көру білу үшін қырағылық және өзінің ісінің маманы болу керек сияқты. Көріп тұрғандарыңыздай қазір міне редакторлар командалардың әзілдерін реттілігін жөндеп, жалпы көмектесіп жатса, біздің Дәулет ағамыз режиссер, постановщик, әр команда қай жерде қалай тұрады, қай кезде нені түсіретінін алдын ала көріп бақылап жатыр. Бұның барлығы командалық жұмыс көріп тұрсыздар. Дәулет ағаны сәл тыныштау жерге алып шықтық, себебі залда дайындық, музыканың дауысы, оның бәрі кедергі жасайды. Дәулет аға, қалыңыз қалай? Жалпы жайдарманда жүргеніңізге қанша жыл болды? Негізі КВН-де жүргеніме 99 жыл келдім. 24 жыл болды. Мен дүниеге келген кезде келіпсіз. 99 жыл келдім. Содан бері осы КВН-дамын. Режиссер, постановщик ретінде? Режиссер, қоюшы режиссер және режиссер ПТС екеуін бірге алып жүрміз. Қолдан келгенше білмеймін, енді көріп жатқан көрермендерге не ғой, солар көреді ғой, енді бағасын солар береді. Біз енді қолымыздан келгенше соны көрсетіп жатырмыз. Мынау тұрған тоқтардың барлығы осы залдан шығып Все дороги ведут в Рим дегендей, бүкіл кабельдердің бізде бәрі мына ПТС-ке апаратын машинаға. Қанша камера бар залда? 8 камера. Бізде режиссерлар әрбір каналдан келеді, каналдың режиссерлары келеді, түсіреді, бірақ КВН деген анау динамика ғой. Үлгірсең үлгірдің түсіріп, үлгірмесең болды кетті. Сол әркім келіп былай түсіріп жүрді. И в основном бізде не болды. Енді ол кісілерге ренжіп қалмасын маған деген ойбай өзінше өп кетті ғой деген әңгіме емес. Просто именно керек моменттерде залды беріп кетті. Содан кейін сондай КВНщиктерден көп не түсті, жалоба түскеннен кейін бір күні Есен аға маған айтты, өзің отырасың деп. Мен отыруға негіз жүрексіндім, қорқтым, бірақ режиссердің артында тұрып айтып тұратын мен. Иығынан ұрып, 5 камера, 3 камера деп ше. Содан кейін кім? Мади Манатбек бар о кезде, сол Мади айтты, өзің отыра бер, дәуке, көр деп. Сөйтіп отырып, 2013 демекен, 2013 жыл, ең бірінші рет отырып көрдім. Содан бұлттан. Сонда көрдіңіздер ғой, жайдарманның жалпы сахнасында болып жатқан процессті 8 камерада 8 түрлі адам тұрады, солардың барлығын басын біріктіріп, өзіне керекті бейнен алып қалу үшін тырысады екен. Ішіне кіре аламыз ба, фургон? Кіреміз. Бұл жерде водитель отырады. Водитель отырады, водитель алып келеді, осы жерге қояды. Болды, есігі жабады, тастайды. Одан кейін мынау есік. Бұл дыбыс режиссері отыратын есік. Бұл жерде дыбыс жазады. Мынау жаңағы дыбыс режиссері отыратын жер. Бұл жерде мынау микшерный пульт, электронный бәрі. Бұл жерде біздің әрбір микрофондарды, әрбір каналды жеке-жеке жазып алуға болады мына жерде. Ана жерде сендер 7 камера ғана санадыңдар. 8-ші камера мынау. Иыққа салып жүреді. Бұл қазылар алқасын түсіреді ме? Жоқ. Бұл көрермендер түсіріп жүреді. Жеке-жеке. Қазылар алқасына да бар, залда былай-былай жүре береді. Сахнаны түсіреді. Анау соңында, әрбір жайдарманның соңында сахнаға мүңіп кететін камера ғой. Битеп келеді, битеп кетіп сосын. Жиға келеді, ледке келіп. Иә, сол кезде фук деп расфокус беретін осы камера. Бұл жерде 8 камера түсіретін. 12 камералықтар бар. Бізде жайдарманда бізде қолданатынымыз тек қана міне. Көрдің бе? Залдағылардың барлығын істеп жатқан көріп қойдық қой. Анау, бұл жерде бүкіл жайдарман алақандағыдай болады. Жайдарман әзіл дейді ғой енді, сол әзілдерге күліп, операторлардың андай зейіні ауысып кететін сіздің андай былайша. Жоқ, менде болмайды, өйткені мен нені көремін ғой?
гемпрогонды көремін ғой, гемпрогонды көремін өзім еще ойбай мына жерде бүйтейік, мына жерде сөйтейік, мына жерде бізге түсіру үшін мынау дұрыс, бүйткен дұрыс деп айтамын ғой. Сондықтан да маған күлкілі болмайды, бірақ операторларда бір рет баяғыда кім Нұрболхандар ойнап жатқан Dimensions болашақ анау не бір несі бар еді ғой, джунглиға амазонкаларға түсетінше именно сол ойында операторлар мен оларға айтып отырамын ғой, ананы сен крупный ал, ананы общий картинаны шығару үшін анаған сен общий тұрсың, сен средний алдың, сен например бірінші төртінші крупный ал, ананы сен аласың деп сөйтіп айтып жатсам, олар мен командамды естімейді, бәрі біреу общий қойып қойды, қалғандары средний қойып қойды да, болды қозғалмайды камералар. Сол мен жынданып жатырмын, ей деп мынаған айғайлап жатырмын, техниктерге айтамын, аналар естімей жатыр мені десем, бір кезде мына камералар бар ғой менде, зрительдер түсіретін, сол бүйтіп көрсетіп шықты да операторлар наушнигін шешіп тастап, ананы средний қойып КВН көріп отыр. Анау қызық болып кеткен ғой да. Көріп тұрсыз ғой көрермендер, сіздер бір телефондарыңызды алып тиктокқа салып жіберетін видеоны сапалы шығу үшін мына жерде 9 адам жайдарман көрмей түсіреді. Әрбір сахнадағы командалардың ойыны, әрбір ойынның уақыты өзінің бір белгіленген уақыты шектеулі. Сондықтан да еңбек бағаланған дұрыс деп ойлаймыз. Әлде көрсететін жандар бар. Жүріңіздер кеттік. Мына жақта дайындық болып жатыр екен. Арнайы әділет үшін дайындығы жүріп жатыр. Бұл командаға кедергі жасауға болмайтын сияқты, себебі барлық әзілдері текстік форматта. Бір сөзден жаңылса бітті, әзілдің жүйелісі үзіледі. Көріп жүріңіздер, сырттан көріңіздер. Мына жерде қызықты кейіпкерлер пайда болған екен. Оны да көріп жүріңіздер. Енді осы командалардың әзілдерін туралап, жөндеп, редакторлық жұмыс жасайтын біздің екі маңызды адамымыз бар. Ол Рамазан Елдараға 5-ші күн болды қатарынан редакторлық жұмыс жасап жатсыздар. Қалай жалпы? Командалар шаршамады ма? Сіздер шаршамадыңыздар ма? 5-ші күн емес, 9-ші күн. Оның алдында 4 күн редакторы бар. Шаршаған жоқпыз, себебі өзімізге ұнайтын жұмыс, сондықтан мен шаршамаймын. Өте ұнап жатыр жұмыс маған өзіме. Таңғы 5-те жатасың, қайтып тұрып ойынға келесің. Ондай жұмыс нәтижесі болып жатқан кезде шаршауды ұмытып кетесің, жақсы. Жайдарман YouTube арнасына кетті. Телеарналармен жұмыс жасамайды. Осы жөнінде өз пікірлеріңізді айтсаңыздар. Мен өз пікірім өте дұрыс, себебі TikTok'та шығып кетіп жатыр да. Жайдарманды бір-екі күнде көрген дұрыс та. Каналдардың ошибкасы, каналдан кеткенде мен қатты қуаныштымын, себебі каналдар көп уақыт созады, проблемалар көп. Енді YouTube ол еркін, қалай болды жайдарман, тура солай салынады, және де тез салынады. Көрермендер енді күтпейтін болады, бір ай, 2 ай дегенде. Актуальный жаңалықтар да жоғалып кетпейді сонда. Мен ана бір комментарийға қатты күлдім, маусымашар шыққан кезде. Бір не осы маусымашарды көрмей өліп кететін шығармын деп ойлап едім деп эфирде. Сондай көрермендерге шынымен 1,5 ай 2 айдан кейін мысалға оқиға болды, екінші оқиға болды, үшінші оқиға болды, ол оқиға ұмытылып кетті. Біз 1,5 айдан кейін берген кезде мынау не айтып жатыр деген дүниелер кейбіреулерінде сұрақ болады да, сол үшін міне бүгін болды, бір 2-3 күннен кейін шықса эфирге өте күшті болады. Ешқандай өкпе жоқ, канал өзінің уақытында берерін берді. Енді біз келесі деңгейге кету керекпіз. Қазір заманмен санасу керекпіз, сондықтан дұрыс шешім деп ойлаймын. Көрсетем деген жандардың бірі ол Алуа және Зәмза атты аруларым. Қалайсыздар, көңіл-күйлеріңіз қалай? Күшті. Айта кететін жайт, Алуа ханым ол біздің жайдарманшылардың анасы лақабатына ие болған. Сразу ортасына тұрайын ба? Алуа ханым, қалайсыз? Андай сұрақ қойшы. Жайдарман тарихындағы ең андай бұзық сөз ұқпайтын команда кім болды? Сіз енді ұйымдастырушысы қанша жылдан бері? Сөз ұқпайтын, ондай командалар болған. Тәртіпсіз командалар болады ғой. Ерке дейік. Тәртіпсіз емес, ерке команда. Қатты еркелеген күшті бір командалар болды. Ол қармақшы құрамасы. Тәртіпсіз деген команда жоқ. Бәрі күшті тәртіпті. Просто ерке. Жақсы, міне бүгін қатарынан 5-ші күн ойын болып жатыр. Шаршаған жоқсыздар ма? Жоқ, үйреніп қалдық қой, нормально. Үйреніп қалдыңыздар ма? Кел, Зәмза. Мен бұл жанды да көрсетуім керек.
Сәлем достар, домалақ бастар, қалайсыздар? Көп ойлайды қазір парақшаны мен жүргізіп жатырмын деп. Жоқ, қазіргі парақша Зәмзәнің қолында. Бізде тек ақпараттандыру ғой көрермендерді. Осы жерде ұйымдастырушылар қаншама жігіттер, қыздар, операторлар, бәлінбай үлкен команда таңнан кешке дейін төбеде кешке керемет продукт шықсын деп осында жүр. Біздер қазір шыны керек, енді YouTube-қа шығарылма дейді, интриганы өлтіріп сұрап жатырмыз. Сондықтан да түсіруге болмайды. Түсіретін болсаңыздар, қасыңызға ұйымдастырушы келіп ескертіп аласыздар. Тіпті қырсығып бара жатсаңыздар, залды босатуыңызды сұраймыз. Сондықтан осындай бір түсініспеушілік болмау үшін түсірмей қойыңыздаршы, өтініш жарай ма? Тағы да бір айта кететін нәрсе, енді өзім бастайын. Жігіттер қауымы бас киім шешейік, аузымыздағы сағызды алып тастаймыз. Міне бүгінгі біздің влогымыз, бүгінгі ойын, жалпы бүгінгі күн өз аяғына таяп келе жатыр. Қазір командалар өздеріне қыздар алқасынан кеңес, кішігірім комментарийлар естіп жатыр. Ну ничего, давайте сәттілік, әлде де шанс бар, екі ойындарың бар. Осымен біздің бүгінгі ойынымыз барлығы өз мәресіне келіп жетті. Бізбен бірге болғандарыңызға рахмет. Хан Алтынай, G-Vlog, келесі кездескенше.